тікелей эфирде бюро. қарағанды облысындағы қазақстан шақтасында 5 адамның өлімі қиылған өртке жүз пайыз жұмыс беруші кінәлі екені белгілі болды сондай ақ өтенше жағдайлар министрі сырым шәріпханов үкіметтік комиссияның тергеу қорытындысын жарелау кезінде шақтада 28 жауапты тұлғаның заңнаманы бұзғанын жарелады. олардың арасында арселор Темір теміртау компаниясы бас директорының коммерциялық сауалдар бойынша орынбасары мохан винит материалдық техникалық жабдықтау бойынша басшысы поле шайлендер көмір департаментінің техникалық директоры бар министрдің айтуынша 5 адамның өмірін алған шақтадағы өрт конвейердегі кептеліп қалған таспаның үйкелуінен тұтанған комиссия мүшелері өртке себеп болған таспаның сәйкестік сертификаты болмаған анықтаған сондай ақ шахтаның инженерлік техникалық құрам тарапынан бақылау жүргізілмеген болып шықты айта кететіні осыдан бір ай бұрын шыққан өрт әлі күнге дейін толық өшірілген жоқ өрт сөндірушілердің айтуынша шахтадағы тілсі жауды сөндіруге ыстық температура мен қою түтін кедергі келтірген еске сала кетсек қазақстан шахтасындағы өрт 17-ші тамызда тұтанған еді жер астынан 200-ден астам кенші шығарылып қалған 5 кеншінің мәйіті екі күннен соң табылған болатын жылу энергияға ауысып одан кейін өрт пайда болған деген ә, дерек бар ол дәлелденді өйткені ол бойынша жаңағы эксперттер сол шахтаға түсіп енді нақты өрт болған жерге жете алмады өйткені өте жоғарғы температура болған себебінен және де енді өздерінің көрген зерттеген нәтижелері бойынша жаңағы айтқан роликтердің бейне түсірулері бар